тақырыпқа қарай өтейік. Ұрпақ тәрбиесі. Ұрпақ тәрбиесінің ішіндегі ең балаға жақсы болған тәрбие бұл қайырымдылық. Бұл кеңпейілдік. Сондықтан балаларыңызға мынау садақа беруді үйретіңіздер. Кеткен дүние біздікі, қалған біздікі емес. Балаларыңызға кеше айтқан әр күнге бір тақырып арнаватырмыз ғой, ұрпақ тәрбиесіне. Мына садақа беретін кезде балалардың қолына беріп, балам садақа бер деп, балаға үйретіңіздер. Бұл өте жақсы нәрсе болады. Бала соған дағдыланса, ертең бір күн келеді, сіз дүниеден өткен кезде балаңыз садақа беріп тұратын болады. Сол садақадан сізге үлкен сауап барып тұратын болады. Балаңызға сөзсіз садақа беруді үйретіңіздер. Бала беріп үйренсін. Аз-маз қолына ұстап тұрыңыз. Мынаны бүгін садақа қылып бер балам. 100 теңге, 20 теңге, бір әр күнге садақа жасап беріңіз. Бала өз қолымен берсін. Содан кейін берерде дұғасын айтып барады. Сол бергенде дұға қабыл болады. Мысалы, мынау сәресіде дұға қабыл болады дейміз ғой, су ішкен кезде. Су ішкен кезде тура сол сияқты садақа берген кезде дұға қабыл болады. Балам, мынаны бер. Имам Азам Абу Ханифа күнде шешем өліп қалмасын деп садақа береді екен. Біз өліп қалғаннан кейін береміз, сауабы тейсін деп. Сонда сауап тиіп жақсы болу үшін өлу керек па обязательно? Өлмей тұрып берсе болмай ма? Бір бала кошелегін ашып папасына ақша берейін десе, маған санамай бер депті. Содан отырып бала баласына қарап, папасы баласына қарап айтты: балам, осы енді жан бар жерде қаза бар. Мен өліп қалсам, не істейсің депті. Ойбай, әке, аман бол. Жоқ, енді ажал бар ғой, өліп қалсам не істейсің? Бала, енді әке, өліп қалсаңыз дұға қылам, жұрыстап ел қатар шығарып салам. Дұрыс қой, не істейсің? Қандай мал соясың? Ой, жылқы соям әке. Бешбармақ бересің ба, палау бересің ба? Бешбармақ берем. Сорпасын бересің ба? Берем. Құдаларға не тартасың? Жамбас тартам, осылай жолын жасайым десе, ой балам, сон тірімде жейікші, өлмей тұрып жейікші деген екен. Өліп қалғаннан не пайда? Өлмей тұрып жасаңызшы соны. Жақсылықтарыңызды, бір-бірлеріңізге сөздеріңізді артынан сөйлеп, жақсы ниет айтқыңыз келе ма? Тіріңізде айтсаңыздаршы. Әке-шешеңізге өліп қалғаннан кейін айтқан не пайда? Жақсы еді деп микрофонмен айтқан. Тірісінде айтыңыздар. Тірісінде айтыңыздар. Сіз жақсы адамның сөзін тірі кезде айтып үйрену керек. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған деп мамаларыңызға айтып беріңіздер. Естісін. Садақа беруді үйрет дедік. Тәрбиенің ең ошағы осы. Тәрбиенің ошағы осы. Балаға садақа беруді, мейірімдік қылуды, достарына қамқоршы болуды үйретіңіздер. Жомарттық бір ағаш. Оны ұстаған адам жәннетке кірмейінше ағаш қолын жібермейді. Сондықтан жомарттықты балаларыңызға үйретіңіздер, бір-біріне мейірімді достар болсын. Әрбір таңда, бұл не үшін балаға садақа бер деп жатырмын? Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламның бір сахих хадисі бар. Ол хадисте былай келеді: әрбір таңда аспаннан бір періште келеді. Міне: «Ма мин яумайни юсбихул ибада фихи илля малакани янзилани ва яқулу ахадахума Аллахума аати мунфиқан халафан ва яқулу ахар». Екінші періштесі айтады: аати мумсикан талафан. Аспаннан күнде екі періште келеді, ол екеуі тілек жасайды. Бүгін садақа берген, бүгін қайыр қылған адамның Құдай берекесін аш, жолын аш, тілеуін бер, әйтеуір бүкіл жақсылықты бер. Екінші періште дұға қылады, сараңдық қылып, жоқтықтан емес, сараңдық қылып, кәдімгі өзіне жетпей жатқанда бермеген емес, болып тұрып әдейілеп бермеген адамды талафан, дүниесі талапатқа түсіп, қиыншылыққа түсіп, дүниесінен ажырап банкрот болсын деп періште былайша айтқанда қарғамаса да сондай жаман сөз, жаман мағынада болады деген сөз келеді. Сондықтан Құдай берген болса, кеңпейіл адамға кетпейтін дәулет орнайды дейді. Балаларыңыздың келешегі жақсы болсын, бай дәулетті болып қалыптасуы сіздерге байланысты, соны үйреткендеріңізге байланысты. Сондықтан балаларыңызға Құдай мейірім салсын, жүрегіне кеңпейілдік салсын, сол сауаптың ұшы да басы да сіздерге баратын ұмытпағайсыздар. Ниеттеріңіз қабыл болсын.